Әлі кеш көзі қарақты көрермен, эфирде Ақша Амалаң оның жүргізушісімен Әйгерім Ердәулет қыза. Бірнеше күннен кейін еліміздегі ең маңызды датаның бірі отан қорғаушылар күнін күллі қазақстандықтар тойламақ. Қазіргі Қазақстанның қарулы күшінің қарқыны қандай? Әскерден қашатын жігерсіз жігіттерді тәртіпке салу қалай іске асып жатыр? Сап түзеген сарбаздарға әлімжеттік көрсетуді түбегейлі жою мүмкін бе? Осы және өзге де сауалдарға жауап алу үшін әскери ғылымдар докторы, профессор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткер полковник Ким Серікбаев мырзаны қонаққа шақырдық. Ким аға, студияға қош келдіңіз. Алғашқы сауалда бірден биыл отардағы әскери полигонда өтетін парадтан бастайтын болсақ, білуімізше сіз де сол парадқа құрметті қонақ ретінде қатысасыз. Жалпы қазіргі дайындық қалай болып жатыр онда? Қазақстан қарулы күштерінің құрылуына өзім шамалы еңбек жасадым. Басқасында болдым. Ал жыл сайын осындай қарулы күштердің күні болғанда ардагерлер шақырып тұрады. Мыңда бір рахмет айтамыз. Дайындық жүріп жатырған есту бойымша, оқуымша өте тамаша. Бұл ерекше парад болайын деп тұр. Тек қана алаңда жаңағы әлгі адымын аттап строевой шапкамен жүрмей, полигонда менің ойымша қарулы күштердің бастығы олары да бізге қазіргі әскеріміздің деңгейін көрсету үшін техникаларды, қару-жарақтарды, солардың қандай жағдайын көрсетіп бізге. Содан кейін барып, алдымызда сарбаздар жүреді деген ойымыз бар. Оларға менің оқып естігенім 30 техника ма? Солай 300-ден астам қару-жарақ. Иә. Сонда тек қана жерде жүретін техника емес, ауада жүретін біздің әскери қарулы күштерімізді қатысады. Менің ойымша өте қызықты. Тек қана өздерінің жаттығулары емес, халықтың қорғаушыларымыз бар екен дегенге себеп болатын парад шығады деп отырмын. Менің білуімше, сіз Қазақстанда 17, ТМД елінде 50 генералды тәрбиелеп шығарған ұстазсыз. Енді сіздің қазіргі Қазақстанның қарулы күшіне толыққанды баға беруіңізге әбден болады деп ойлаймыз. Сондықтан да қазіргі қарқынға қандай баға бересіз? Негізгі баға елбасы, жоғары қарулы күштердің қолбасшысы, президент беру керек. Біз тек қана пікірімізді айтуға болады. Мысалы, 26 жылдың алдында бұл құрылып отырғандағы қазақ әскерін қазіргі әскерге салыстыруға болмайды. Менің ойымша, өздерін құсап, газеттен оқып, теледидардан көріп, біздің азаматтар шетелде болып отырған жарыстарға қатысып жүр. Сол жарыстарда бірінші, екінші орын алып отыр. Осы қорытынды келіп айтқанда, біздің қару-жарақтардың қазіргі кәсібилік, профессионалдық дайындығы мен ойымша қанағаттыру керек, жаман емес ау деген. Қазақстанның тәуелсіз қарулы күштерін құрудың басқасында болдыңыз. Осы ретте қаншалықты күрделі болды соның барлығын жинақтау, кадрлар мәселесін жинақтау деген секілді? Ол уақытта әуелі мен қорғаныс комитетінде Сағадат Нұрмағамбетов ағамыз марқұм, сол кісінің кеңесшісі болдым. Кейін президенттің қолдауымен, соғысының шешімімен жаңадан құрылған президент аппаратындағы қорғаныс және қауіпсіздік бөлімді басқардым. Негізгі мақсат бізге қойылған онда марқұм Сәкеннің айтқаны бар. Мен мына практика жағынан қолға алайын бәрін, ал сен айналаңа кәсіби адамдарды, әскерде болған ғалымдарды жинап, құжаттарды дайындағаның дұрыс болар әскерге деген. Әскердің құруы өте күрделі проблема болды. Кейбіреулер айтады, нольдан бастадық, мы начали с ноль дейді. Ол дұрыс емес. Біз нольдан бастаған жоқпыз. Біздің Қазақстанда 40-шы армия болды. Ол 40-шы армия күшті армия еді. Негізгі сол 40-шы армиядың
қару-жарақтары, кадрларына дейін. Соны біз Қазақстанның негізгі іргетасын қалаушы фундаменті болды деп айтуға жағдайымыз бар. Ал бірақ бізге қиыншылық болғаны кадр. Совет дәуірінде өздерің білесіңдер, бұның елімізді қорғау Совет армиясында Қызыл армияда деп отырдық. Әр республика армия құрады деген ойды да жоқ. Ал соның ішінде біздің Қазақстаннан жалпы қазақтар сапта тұрған адамдар өте аз болды. Соған байланысты кадр мәселесі туралы көп шаралар қолданды. Оны мына айтып кеткен министр ағамыздың көп еңбегі сіңді. Бізде бұрын жаңғыз ғана әскери училище бар еді Конев атындағы. Соны кейін кеңертіп, бұрын екі мәртебе профессорларды дайындайтын едік. Кейін факультеттер ашып, 11 маман кәсіптерін ашып. Бұл бір екінші емес, біріншісі басқа құжат қабылдағанда мына әлеуметтік заң, сосын пенсия заңына ерекше көңіл бөліп, біздің ол уақыттағы ұсынғанымыз, істегеніміз, парламенттің қолдағаны, президенттің қолдағаны, қол қойғаны. Біздің мақсатымыз беріп отырған пенсиясын 80% пенсия бердік. Совет дәуірінде 60% пенсия беретін еді, алып жүрген айлығынан. Сосын әлеуметтік жағынан ол заңды тоқтар Оңғарбайұлы Әубәкіров ағаларын қорғаныс министрінің орынбасары соғыс қорғады. Өте жақсы өтті. Оғысының өзінің абыройы ба, өйткені кейбір депутаттар болды, бізге әскердің не керегі бар, қаражат жоқ дегенге дейін келтірді. Ал бірақ сол әлеуметтік заңның өзінде де талай-талай әскер қатарындағы отырған адамдарға көңіл бөлдік. Шынын айту керек, Совет дәуірінде әскер ыдырап отырғанда өте қиын болды. Ал біздің мақсатымыз соларда отырған кәсіпкерлерді, әсіресе офицерлерді, рота, батальон, полк басшыларын орнында қалдырып, 4-5 жылда өзіміздің кадрлар дайындау үшін, оларды орнында қалдыру үшін осындай шара қолданды. Менің ойымша сол саясат өте дұрыс болды. Сол 5-6 жылдың ішінде шүкірлік өзіміздің әскердің негізін қалауға қазақ жігіттері, қазақстандықтар орын ала бастады. Әскерге сарбаздар 1-ақ жылға барады. Осы уақыт жеткілікті деп ойлайсыз ба? Бұл туралы қарағым мен жазып жүрмін, айтып та жүрмін. Жаңа өздерің айтып отырсыңдар, әскердің сыртта жүрген адам емеспін. 35 жыл әскердің сабында тұрдым. Совет дәуіріндегі әскердің кәсібилігін білемін. Мен айтатыным, әсіресе қазір техниканың өзі күрделі болды. Бір жылдың ішінде сол техниканы меңгеру, кәсіби болу, профессионал болу меніңше күмән. Менің жалпы сынып жүргенім нақты кемінде 2 жыл болу керек. Сонда ғана ол азамат елінің нағыз қорғаушысы, жаңағы әлгі қолын ұстаған қару-жарағын, техникасын жақсы меңгерді, кәсібилігі мен ойымша осы дұрыс болады шығар деп ойлаймын. Заң қабылданды, заңды орындау керек, ал бірақ әлде де ойлаған бізге дұрыс. Жылма-жыл техника күрделі болып барады. 1 жылдың ішінде оны меңгеру өте қиын. Мәселен, қазіргі таңда жоғары оқу орындарында әскери кафедра деген бар. Жалпы офицерлік шенге дейін алып жатады сарбаздар. Осы қаншалықты әділетті деп ойлайсыз? Одан да 1 жылға барып келген әлдеқайда артығырақ секілді. Бұл қарағым тарихи жағдай. Совет дәуірінен келе жатырған. Бұл кафедраның өзіне байланысты, кафедраның меңгерушісіне байланысты, кафедрадағы мұғалімдеріне байланысты. Кейбір кафедралар бар, тек әшін жұмыс істеп, көз бойлаушылық деп айтпаймын, бірақ айтуы соның жағасында жүрген. Ал кейбір кафедралар бар, негізінде жігіттерге мезгілінде дұрыс сабағын өткізіп,
дайындап, соған байланысты ол кафедраны құрған уақытта қарау керек, кәсіби адамдар мұғалімдері келу керек. Сосын расписаниесін, программасын бәрін дұрыстап орындаса, менің ойымша сол бұрынғы қалпындай жақсы оқыған студенттер келешекте офицер болып көрдігіне заңды деп ойлаймын. Жақсы. Мүмкін жаңалықтар қосу олар. Егер де кейбір студенттер сабаққа қатыспай жүрсе, нашар оқыса, оларға мысалға офицер шен бермей, сержант шенімен шығарып, сөйтуге де болады шығар деп ойлаймын. Ұстамы жақсы болады дейсіз ғой енді. Иә. Түптеп келгенде. Жалпы қызметкерлердің шеніне келетін болсақ, қазіргі таңда сержанттықтан офицерлік құрамға ауысып жатқандардың қарқыны қаншалықты жиі болып жатыр? Бұл туралы да көп әңгіме болған. Мына Америкаға барып келгеннен кейін біздің азаматтар анау 1993 жылы келе салып, бізде сержант дайындайтын құру керек оқу бөлімін деп кадетский корпус дегенді ашты. Жалпы менің қарсылығым жоқ, ал бірақ оған түскен балдардың көбі жас балдар. Әскери мамандығын таңдап алғаннан кейін қай әскер адам өскісі келмейді. Өнепейін сержант болып жүрем деген бірең сараң болар. Ақшасын қалай десең. Келешекте әскери шен алу үшін менімше бұл кадетский корпус жастарға имін осы мәселе туралы жастарға кедергі болады. Өйткені олар бітіріп шыққаннан кейін сержант болып 5-6 жыл істейді. Жасы өтіп кетеді. Ал мына қазіргі әскери институт бітіретін балдар әр кеткенде 23-24 жасында лейтенант званиесін алады. Ал олар қай уақытта келеді жаңағы әлгі кадетский корпус бітіргендер? 35-30-да ала ма? Онда келешек олардың онша болмайды. Бүгінгі таңда әскерден қашатын азаматтар бар. Оларды тәртіпке салу жағы қалай қолға алған дұрыс деп ойлайсыз? Неліктен әскерден қашады? Оны мен таңғалам. Біздің қазақтың қанында баяғы атамыздан келе жатырған дәстүр әр азамат елін қорғауға дайын болу керек. Әсіресе ер азамат. Ал тарихымызға қарасақ, етігімен жігіттер су кешіп жүрген уақытта әйелдерде болды атқа мінген, қолынан найза алып. Мен таңғалам, осы уақытта балдардың әскерден қашатыны. Бірақ кейбіреулері қорқады, ояқта баяғыда дедапшина бар екен, анау екен, мынау екен деген. Дегенмен болса ол бірең сараң. Ал әр азаматтың міндеті біздің конституция жазулы тұр. Патриоттық сезімін ояту үшін ұлтжандылықты ұлықтау мақсатында қандай шаралар осы Алматы қаласында жиі ұйымдастырып тұрады? Енді осы уақытқа дейін менің мақтанғаным емес, бармаған уыздарым болмаған шығар. Мектептер, мысалы медиа ауданында 28 мектеп бар. 3 жоғарғы оқу орнымыз бар. Тек қана медиа ауданы емес, анау Чилекке дейін шақырып мені. Негізгі мақсат біздің қарулы күштер неге керек? Оған қаншама қаражат бөлінеді? Елімізге қауіпсіздік бар ма? Осының бәрін түсіндіріп, балдардың сана сезімін көтеру біздің мақсатымыз сол. Айтатынымыз өткен оқиға, өткен тарих өзіміздің тәжірибеміз балдардың алдында. Жаңағы өзіңіз айтып отырған, әсіресе мына мектепте оқып жүрген, техникумда оқып жүрген балаларға әскерден қашпаңыз. Азамат болыңыз. Осы қазір қолданып отырған экономикалық жағдайдың бәрі алға басу үшін елімізде әскери қауіпсіздік мәселесі дұрыс болу керек. Білуімше, сіз қазақтың қас батыры Бауыржан Момышұлының батасын алған Қасым Қайсеновтің де сізге оң қабақ танытқанын білеміз. Баспа беттерінен оқып жүреміз.
Осы туралы айтып өтіңізші. Сол арда азаматтар туралы. Сіздің әскери саладағы қызмет етуіңізге қаншалықты септігін тигізді сол кісілердің ақыл кеңесі? Және өзіңіздің артыңызда қалып бара жатқан ұрпаққа айтар кеңесіңіз қандай? Бәукең Бауыржан Момышұлы мой кумир, қазақша айтқанда менің пірім. Негізінде соғыс басталды 41 жылы. Сонда мектептің табалдырғын мен қатарларым, мен өзім де аштым. Сол анау бірінші, екінші класс дұрыстап оқи алмай жүргенде, әріптерді жаза алмай жүргенде, біздің сана сезімімізге мұғалімдеріміз қолдырған. Әсіресе 41 жылы күздің күні 316 атқыштар дивизиясы, 8 панфилов дивизиясы кейін, соның ішінде 28 панфиловшылар, соның ішінде Бауыржан, Мәлік, Төлеген Тоқтаров деген ағамыздың дауыстарын естіп, ерліктерін. Ал енді белгіректе біздің мектепте 23 бала бітірдік, соның 6-ауы қыз болды, қалғандары ер балдар. Соның жартысынан көбісі бәрі де осындай погон киді. Неге? Бізді ол уақытта осы әскерде болған адамдар, соғысқа қатысқан адамдар оқытты, үйретті. Ал жеке Бәукеңді өзім бірнеше рет көрдім, лекцияларын тыңдадым. Шынымды айтайын, пірім болғаннан кейін менің өзім де бір соғысқа еліктейтін жағдайым бар. Соған байланысты Бауыржан ағам ұшап кейде өмірінің таяғын жеп қалам. Бірақ дегенмен тайынбаймын, шындықты айтқым келеді. Ал Қасым Қайсенов ағамыз болса, бұл ерекше азамат. Қаскеңмен көбірек араластым, көбірек болдым. Мына қуанатыным жуырда 100 жылдығы болады ағамыздың. Шығыста көп жағдайлар жүрейінде батыр, ол үшін. Сосын біздің Астанада кино түсіретін көрінеді. Мына сіздерден кейін, екі-үш күннен кейін Қаскең туралы әңгімені оларды айтып отырсыз, келіп айтсаң көрдіңіз деп. Не айтайын? Бұл кісілердің аттарын біз әлде де ары қарата жүргіміз керек. Негізінде қазақ азамат боламын, ел қорғаушысы боламын десе, онда Бауыржан, Қасым, Талғат Бегелдинов ағаларымыздың аты осылардың, жастардың сана сезіміне жеткізіліп тұру керек деп ойлаймын. 80-нің сеңгіріне шыққаныңызды білеміз. Әлдеттіңсіз. Шыны керек, осы әскери салада қызмет етіп жүріп, спортқа қаншалықты ден қойдыңыз? Соның арқасында осындай салауатты өмір салтын сақтағанның арқасында әлде шыны керек, алыстан көрсек те сізді әскери азамат екеніңіз көрініп тұрады. Соның сырын қазіргі жастарға бөлісіп кетсеңіз, айта кетсеңіз, неде? Опырай, мен неде ол жерге апарып тастадым ғой шырағым. Расында да 35 жылдан астам сапта тұрдым. Ал 88 жылы зейнеткер болып шыққаннан кейін запасқа, одан кейінде сол бұрынғы режимді тастаған жоқ. Ертеңгісін ерте тұрып, ұйқыдан кемінде бір 30-40 минут дене шынықтыру мәселесін. Осындай қалыпта қалу үшін тек қана осы емес. Жастарға айтатын мәселесі. Темекіден аулақ болу керек, мен темекі тартпаймын. Әсіресе біздің қазақ арта. Оның да мөлшері болу керек. Қарны қампайтып көп жесең, онда мына формулалар басқаша болып қалады деп ойлаймын. Енді не дейін, әр уақытта режимді ұстау өте қиындау болар, бірақ сол режимға көңіл бөліп, мен осы уақытқа дейін, мысалы өзің айтып отырсың, 80-нің үстіне шықтым, 80-нің бесеуіне кеттім, сол режимді ұстауға тырысамын. Біз сізге деніңізге саулық тілей отырып, бүгінгі хабарымызды тәмәмдаймыз. Салмақты салиқалы сұхбатыңызға үлкен рахмет. Бүгін бізде студияда әскери ғылымдарының докторы профессор Ким Серікбаев мырза болды. Ақшам алаңында амандықта қауышқанша.